Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нартай Сәрсенғалиев облысқа жұмыс сапармен келді. Халық қалаулысы Теректі ауданында су тасқынынан зардап шеккендерге салынып жатқан баспаналардың құрылысына зер салып тұрғындармен кездесті. Көктемгі су тасқыны салдарынан аудан бойынша 555 тұрғын үйге зиян келді. Бүгінгі күнге 131 тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Әр қайсының аумағы 80 шаршы метрді құрайды. Теректіде 10 мердігер компания жұмыс жасауда. Қазіргі таңда аудан бойынша 88 үйдің қабырғасы қаланған, 22 тұрғын жайдың шатырын жабу және 8 үйдің ішкі әрлеу жұмыстары басталған. Теректі ауданына қарасты Подсёпный кентіндегі 10-ға жуық үйдің құрылысы қазіргі таңда 80%-ға орындалып тұр. Мердігерлердің айтуы бойынша 1 тамызға дейін құрылысты толық аяқтаймыз деген уәделері бар. Барлық үй бұрынғы орнында салынуда. Техникалық бақылау жүргізіліп, тұрғындардың өздері де басқасында жүр. Кейбір кеткен кемшіліктер дер кезінде түзеліп, сын ескертпелер назарға алынды. Халық қалаулысы құрылысы жүргізіліп жатқан үйде болып тұрғындармен жүздесті. Сала мамандарына жұмыстың сапасына баса назар аударуды тапсырды. Жалпы осы технология түбе бойынша бүгін таңда мында басында аккредитованный технадзор бар. Бөлім басшысы бар, құрылыс бөлім басшысы и аудан әкім орынбасар. Тұрғындардың өздері тексеріп жүр. Бүкіл құрылыс монтаж жұмыстары технология бойынша жүргізіліп жатыр. Нартай Аралбайұлы баспана құрылысын көріп танысты. Тұрғын үйдің төбесі құрылыс талаптарына сай белгіленген материалдармен жабылу керектігін ескертті. Санынан бұрын сапаның маңызын қаперге салып. Өздеріңіз ішінде жүріңіздер, бақылап қараңыздар. Көңіл толатын нәрсені айтыңыз, сосын бәрі бітіп қойғаннан кейін дау шығармайық. Бірінші келейік қарайық, жұмыстың барысын қадағалайық. Келген құрылыс материалы басқаға көңіл толмай ма, сол кезде ескертпесін айтып қайтарайық жұмысты. Мен жұмыс қазір жаман емес жүріп жатыр. Жалпы Теректі ауданы бойынша баспанадан бөлек әлеуметтік нысандардың құрылысы жүргізілуде. Сонымен қатар ауданда 8 жол учаскесін жөндеуге 492 миллионнан астам теңге бөлінсе, 4 бөгетті қалпына келтіруге 937 миллион теңге қаражат қажет. Бұл туралы бюджетке өтінім жолданған. Тек Подсёпный ауылы ішінде 5 жолды күрделі жөндеу жоспарда. Осы жобалар мерзімінде аяқталуы тиіс, деді депутат. Құрылысқа келетін болсақ, мын жерде мінекі осы көшелерінде бір қатары судың астында қалған, бұнда біз көптемде көргенбіз. Бірақ та мына саманнан салынған қарапайым үйлердің көбісі құлап қалды, тұруға жарамсыз. Мына кірпіштен салынған, біраз мықтырақ материалдан салынғандары сол күйі тұр, өздеріңіз көріп тұрғандарыңызды. Енді осы құлаған үйлерді қалыпқа келтіріп жұмыс жүріп жатыр. Барлығын енді білесіз, республикалық типтік жобаға сәйкес 80 шаршы метр құрылысы. Линолеум болады, жаңағы сантехникалық дүниелер болады, сосын мынау ас пісіру пеші болады, сонымен ғана шектеліп сол қалпында беріледі. Халық қалаулысы оңтүстік аудандарға жұмыс сапарымен барып, биыл толық аяқталуға тиіс Өнеге Бейсен Сайқын жолының құрылысын бағамдайды. Түйіні тарқатылмаған Жаңақала Бейсен бағытындағы жолдың да жағдайын көріп білмек. Жыл сайын саны артып, төртліктің жайылымын тарылтып бара жатқан киік мәселесін де назарға ұстайтынын айтты. Ұлықпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.